Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымыздың тақырыбы масштаб. Бүгінгі сабақта біз масштаб ұғымын меңгеруді жалғастырамыз. Сонымен қатар картамен, сызбамен және жоспармен жұмыс барысында масштабты қолдануды үйренеміз. Алдыңғы сабақта біз сіздермен масштаб ұғымымен танысқан болатынбыз. Енді біз сол сабақта өткен келесі ұғымдарды еске түсіріп алайық. Сонымен масштаб дегеніміз не екен? Масштаб деген ол суреттегі кескіннің ұзындығының оның нақты ұзындығына қатынасы. Ал енді мынадай сұрақ. Картаның масштабын анықтап көріңіздер. Егер картада бізге айталық 1 сантиметр кесіндіге жер бетіндегі 100 км қашықтық сәйкес болсын. Онда осындай картаның масштабы қандай екен? Соны анықтайық. Ол үшін сіздер білесіздер, масштабты анықтау үшін картадағы мен жер бетіндегі қашықтықтардың өлшем бірліктері бірдей болу керек. Яғни біз 1 километрдің 100 000 сантиметрге тең екенін білеміз. Енді масштабты анықтау үшін оның формуласы бойынша біз картадағы қашықтықты жердегі қашықтыққа бөлуіміз керек. Сонда масштаб тең болады 1 бөлінген 10 миллион. Яғни біз осы қатынастан мына 1 сантиметр кесіндіге сәйкес 100 километр болатын картада оның масштабы 1-дің 10 миллионға қатынасында екен. Келесі, егер картадағы 3 сантиметр кесіндіге 1 километр 200 метр қашықтық сәйкес болса, онда осындай картаның масштабы қандай екен? Дәл осы формула бойынша біз картадағы қашықтықты бөлеміз жер бетіндегі қашықтыққа. Сонда 3 бөлінген 120 000 болады екен 1-дің 40 000-ға қатынасына. Сонымен екінші жағдайдағы картаның масштабы 1-дің 40 000-ға қатынасындай. Келесі жағдай, егер картадағы 2 дециметр кесіндіге жер бетіндегі 50 км қашықтық сәйкес болса. Бұл жерде де масштабты анықтау үшін біз 2 дециметрді бөлуіміз керек 50 километрге. Бірақ алдымен жаңа айтып өткендей километрді дециметрге айналдырамыз. Сонда бізде масштаб тең болады 2 бөлінген 500 000. Бұл жерден қысқартуды орындап біз 1-дің 250 000-ға қатынасын аламыз. Демек, үшінші жағдайда картаның масштабы 1-дің 250 000-ға қатынасындай. Енді осы масштабқа байланысты келесі тапсырмаларды орындайық. Жердегі 3 километр қашықтық картада 6 сантиметр кесіндімен бейнеленген. 10 километр қашықтық осы картада неше сантиметр кесіндімен беріледі. Ал картадағы 1,8 сантиметр керісінше жердегі қандай қашықтықты кескіндейді? Енді бізде карта берілген, бірақ біз оның масштабын білмейміз. Бірақ бізде есептің шартында айтылған, жердегі 3 километр қашықтыққа картадағы 6 сантиметр кесінді сәйкес. Яғни біз масштабты табу ережесін пайдаланып, масштабты анықтаймыз. Сонда 3 километрге егер 6 сантиметр сәйкес болса, формула бойынша біз масштабты анықтаймыз. Сонда 6 бөлінген 300 000 болады. Сонымен қысқартуды орындап біз 1 бөлінген 50 000 аламыз. Демек, осы 3 километрге 6 сантиметр кесінді сәйкес болатын картаның масштабы 1-дің 50 000-ға қатынасында екен. Енді осы масштабты пайдаланып, 1-дің 50 000-ға қатынасындай масштаб пайдаланып, 10 километр қашықтық картадағы неше сантиметр кесіндіге сәйкес екен? Соны анықтауымыз керек. Ол үшін қысқаша шарт жазайық. 1 сантиметр кесіндіге жер бетіндегі 50 000 сантиметр қашықтық сәйкес. Ал x сантиметрге бізде 1 миллион сантиметр. Бұл қайдан шыққан 1 миллион? Біз білеміз 10 километрді сантиметрге айналдыру үшін оны көбейтеміз 100 000-ға. Сонда 10 километріміз 1 миллион сантиметр екен. Енді осы қысқаша шарттан келесі пропорцияны құратын болсақ, яғни 1-дің 50 000-ға қатынасы тең болады x-тің 1 миллионға қатынасына. Содан біз пропорциядан x-тің мәнін табу үшін 1-ді көбейтеміз 1 миллионға, бөлеміз 50 000-ға. Сонда x-тің мәні тең болады 20-ға. Яғни жер бетіндегі 10 километр қашықтыққа картадағы 20 сантиметр сәйкес екен. Енді есептің келесі бөлігі дәл осы масштабтағы картадағы 1,8 сантиметр кесіндіге жер бетіндегі қандай қашықтық сәйкес болады? Ол үшін де біз қысқаша шарт жазамыз. Яғни масштабты пайдаланып 1 сантиметрге жер бетіндегі 50 000 сантиметр сәйкес екен, ал картадағы 1,8 сантиметрге жер бетінде қанша километр қашықтық сәйкес екені белгісіз. Сондықтан біз оны x деп аламыз. Сонда
Пропорция құратын болсақ, 1-дің 50 мыңға қатынасы тең болады 1,8-дің x-ке қатынасына. Бұл пропорциядан оның белгісіз мүшесін табу үшін біз 1,8-ді 50 мыңға көбейтіп бірге бөлеміз. Бұл жерден x-тің мәні 90 мың деген сан шығады. Бұл енді 90 мың бізге қысқаша шарттан сантиметрге тең екені белгілі. Ал жер бетінде қашықтық әдетте километрмен беріледі. Оны километрге айналдыратын болсақ, 90 мың сантиметр ол 0,9 километрге тең болады. Сонымен есептің сұрағына сәйкес 10 километр қашықтық картада 20 сантиметр болады. Ал керісінше картадағы 1,8 сантиметр жер бетінде 0,9 километрге тең екен. Келесі тапсырма. Көлік шығаратын зауытта 5-тің 95-ке қатынасындай масштабымен көліктің кішірейтілген модель жасалды. Егер осы көлік моделі дөңгелегінің радиусы 1,175 см болса, онда шын көліктің дөңгелегінің радиусын табыңыз. Бұл жерде мынадай қысқаша шарт жазып алайық. Модельдегі 5 см шын көліктегі 95 см-ге сәйкес. Ал дөңгелектің радиусы модельдегі 1,175 см, ал шын көліктің дөңгелегінің радиусы бізге белгісіз, яғни x сантиметр. Енді осы қысқаша шарттан біз келесі пропорция құрамыз. Яғни бұл жерде пропорция құрғанда біз модельдің өлшемінің қатынасын нақты өлшемге қатынас арқылы жасаймыз. Сонда 5 сантиметрдің 95-ке қатынасы тең болу керек 1,175-тің x-ке қатынасына. Енді осы пропорциядан белгісіз мүшені табу үшін, яғни x бізде белгісіз шеткі мүше, ол үшін ортаңғы мүшелерін көбейтіп, белгілі шеткі мүшеге бөлеміз. Сонда x-тің мәні тең болады екен 33,125. Яғни модельдегі 1,175 см радиус, ол шын көліктің 33,125 см радиусына тең болады. Келесі тапсырма. Масштабы 1-дің 6 миллионға қатынасындай картада темір жол магистралінің ұзындығы 18 см. 75 км/сағат жылдамдықпен осы жолды пойыз неше сағатта жүріп өтеді. Бұл жерде бізде магистральдің ұзындығының картадағы кескіні берілген, яғни ол 18 см екен. Ал нағыз магистральдің ұзындығы қанша километр екені бізге белгісіз. Ол үшін біз келесі қысқаша шарт жазамыз, яғни масштаб пайдаланып, жердегі магистральдің ұзындығын табуымыз керек. Картадағы масштаб бойынша бізде 1 сантиметрге 6 миллион сантиметр кесінді сәйкес екен. Ал 18 сантиметрге жер бетіндегі қанша километр қашықтық сәйкес болады? Осыны табу үшін келесі сәйкестікті жазамыз. Яғни 18 сантиметрге жер бетіндегі қанша километр қашықтық сәйкес? Бізге белгісіз, оны x деп аламыз. Енді осы қысқаша шарттан келесі пропорцияны құрайық. Сонда 1-дің 6 миллионға қатынасы тең болады 18-дің x-ке қатынасына. Бұл пропорциядан белгісіз мүшені табу үшін біз 6 миллионды 18-ге көбейтіп бірге бөлеміз. Сонда x-тің мәні тең екен 108 миллионға. Әрине бұл x-тің табылған мәні сантиметрмен берілген мән. Ал жер бетінде қашықтық әдетте километрмен беріледі. Ол үшін біз осы 108 миллионды айналдырамыз километрге. Сонымен 108 миллион сантиметр тең болады 1080 километрге. Яғни біз магистральдің ұзындығы 1080 километр екенін таптық. Ал есептің сұрағында пойыз егер 75 км/сағат жылдамдықпен жүретін болса, осы жолды қанша сағатта жүріп өтеді, яғни уақытты табуымыз керек. Ал сіздер білетін формула бойынша уақытты табу үшін біз жүрілген жолды жылдамдыққа бөлуіміз керек. Бізде жүрілген жол 1080 км, ал жылдамдық 75 км/сағат. Сонда 1080-ді бөлеміз 75-ке болады екен 14,4. Яғни пойыз осы магистральды 14,4 сағатта жүріп өтеді. Келесі тапсырма. Тік төртбұрышты формадағы жер учаскесінің ауданы 73.500 квадрат метр. Масштабы 1-дің 7 мыңға қатынасындай болатын планда осы жер учаскесін кескіндегенде ұзындығы 5 см тік төртбұрыш пайда болды. Учаскенің жердегі енін есептеп табыңыз. Бізге пландағы тік төртбұрыштың ұзындығы белгілі 5 см. Және де осы планның масштабы белгілі. Ол 1-дің 7 мыңға қатынасындай. Енді осы масштабты және пландағы ұзындықты пайдаланып, біз жер учаскесінің нақты ұзындығын анықтаймыз. Ол үшін мынадай қысқаша шарт жазайық. Яғни масштаб бойынша пландағы 1 см кесіндіге нақты 7000 см кесінді сәйкес екен. Ал енді 5 см ұзындық ол жер учаскесінің қандай ұзындығын береді? Осы анықтаймыз. Ол бізге белгісіз, яғни 2 см.
Енді пропорция құратын болсақ, яғни 1-дің 7-ға қатынасы тең болады 5-дің x-ға қатынасына. Осы жерден x есептейтін болсақ, ол 35 мыңға тең екен. Сонымен пландағы 5 сантиметр кесінді ол нақты 35 мың сантиметр кесіндіге сәйкес. Ал оны біз метрге айналдыратын болсақ, яғни 35 мың сантиметр тең болады 350 метрге. Ендеше бұл табылған мән бізде жер учаскесінің нақты ұзындығын білдіреді. Біз жер учаскесінің ұзындығын таптық. Енді біздіге қойылған сұрақ, осы жер учаскесінің ені қандай? Жер учаскесінің ұзындығы 350 метр. Ал ені белгісіз, оны біз x метр деп аламыз. Ауданы берілген есептің шартында ол 73500 квадрат метр. Енді сіздер білетін формула бойынша тікбұрыштың ауданы ол ені мен ұзындығының көбейтіндісіне тең. Ал белгісіз енді табу үшін әрине ауданды бөлеміз ұзындығына. Сонымен енін табу үшін біз ауданның өлшемі, яғни 73500-ді бөлеміз ұзындыққа 350-ге. Сонда бізде шығады екен 210. Яғни жер учаскесінің нақты ені ол 210 метр. Сонымен оқушылар, біз бүгінгі сабақта сіздермен масштаб ұғымын кеңірек меңгердік. Үлкейтілген және кішірейтілген масштабқа байланысты бірнеше есептер шығардық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.